Армыстар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Марат Жақсылығұлы. Бүгін көретіндеріңіз. Алматы облысында 89 жедел жәрдем көлігімен 12 жылжымалы медициналық кешеннің кілті табысталды. Су жаңа темір тұлпарлар кілтін денсаулық сақтау ұйымдарына облыс әкімі табыстады. Амандық Баталов, белгілі журналист марқұм Бейсен Құранбектің үйінде болды. Аймақ басшысы журналистің жұбайы Гүлмер Азербайды парламент сөзі сыйлығымен арнайы құттықтады. Биыл облыста 1350 гектарға жуық алқапқа ағаш көшеттерін отырғызу жоспарланған. Бұл жұмыстар кестеге сай атқарылып жатыр. Елімізде вирус қайта өршіп жатыр. Соңғы тәулікте 400-ден аса адам корона індетті жұқтырған. Әсіресе Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстарында пандемияны жұқтырғандар көп. Жалпы республикадағы эпидемиологиялық ахуал үкімет отырысында қаралды. Селекторлық басқосуда премьер-министр қауіпті вирус өршіп тұрған өңірлерде санитарлық талаптарды қатаңдатуды міндеттеді. Мұнан бөлек барлық облыс басшыларына корона індеттің екінші толқынына дайындықты күшейтуді тапсырды. Инфекциялық ауруханалардың барлық құралдармен жабдықталуы, дәрігерлермен дәрілік препараттар тапшылығы болмауы тиіс екенін жеткізді. ИВЛ аппараттарының санын көбейту керектігін де тілге тиек етті. Ал ең бастысы коронавирустың алдын алу жұмысына күш салу қажеттігін айтты. Сақтық шараларын күшейту керек. Әсіресе вирус өршіп тұрған аумақтар назарына. Қажет болса блок бекет қойыңыздар. Мониторингтік топ өңірдегі бас санитар бекіткен қаулының орындалуын қатаң бақылау қалыңыздар. Тәртіп бұзғандарды жауып кершілікке тарту қажет. Локдаун шарасында назардан тыс қалдырмаңыздар. Шалғайдағы ауыл халқы үшін ақжолтай жаңалық. Бүгін Алматы облысында 12 жылжымалы медициналық кешен мен 89 жедел жәрдем көлігі берілді. Аудандық ауруханаларға үлестірілген көшпелі емханалар тегіс заманауи қондырғылармен жабдықталған. Су жаңа темір тұлпарлар кілтін денсаулық сақтау ұйымдарына облыс әкімі табыстады. Бұл жайған автобустар емес, құдды көшпелі емхана секілді. Ауылдағы бас ауыр балтыры сыздаған ағайынға таптырмас көмектің өзі. Әдетте дәрігерге көріну үшін азаматтар орталыққа сабылатын. Енді оларға ай сайын жылжымалы кешен барып тұрады. Жылжымалы медициналық кешен шағын емхана іспетті. Жылжымалы кешен соңғы үлгідегі барлық қажеттіліктермен жабдықталған. Мұнда 6 кабинет, жалпы қабылдау бөлмесі, рентген бұрышы және биохимиялық қан тапсыру бұрыштары жұмыс істейді. Кешен іші кәдімгі емхана. Мұнда келушіге 10 медициналық қызмет түрі көрсетіледі. Немістің жаңа заманауи қондырғылары орнатылған. Ультрадыбыстық зерттеу жасайтын 3D аппараты, гинекологиялық тексеру, қант деңгейіне зертхана жасау мүмкіндігі қарастырылған. Тағы бір ерекшелік, көлікке мынандай пандус лифті орнатылған. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар мен қарт кісілерге арналған. Все наши регионы полностью обеспечены. Это вообще уникально. Позволяет до 400 человек принимать за сутки. За сутки до 400 человек он принимает. Уникальная вещь. Спасибо. Біз көбінесе ауылды жерлерде қызмет көрсетеміз. Бұнда ісік ауруларын және басқа да сырқаттарды ерте сатысында анықтау үшін және ауылды жердегі халықтың қалаға келіп қаралу мүмкіндігі бола бермейді. Біз мүмкіндігінше жиі ауылды жерлерге барып тұрамыз график бойынша. Тәулігіне 400 адамға дейін қабылдай алатын көшпелі емхана облыстағы барлық аудан қалаға үлестірілді. Аудандық ауруханалардың материалдық техникалық базасын толықтырылған тағы бір тарту жедел жәрдем көліктері. Бүгінге дейін ескі тозған шағын автобустармен алғашқы көмек көрсетіліп келген еді. Жазда ыстық, қыста суық. Ақ халаттылардың бұл машақаты енді артта қалды. Жаңа көліктер науқасқа да, көмек көрсетуші маманға да қолайлы. Басы қазіргі пандемия кезінде сұраныстағы ИВЛ аппараттары бәріне орнатылған. Осының бәрі мына дәрігерлер сіздерге жұмыстарың чтобы оңай болсын. Ең бірінші осының барлығы халыққа қызмет көрсету, дұрыс качество именно медицинского обслуживания. Качество, чтобы мы увеличили, улучшили. Жұмыстарың жемісті болсын. Мы все делаем для вас, чтобы вам легче работалось. Мы пригласили уже 300 с лишним специалистов для того, чтобы оснастить наши больницы хорошими специалистами.
Жоспар бойынша облыстағы денсаулық сақтау ұйымдарына арнап 180 жедел жәрдем көлігі сатып алынған. Бүгінге алғашқы легі 89-ы келіп үлестіріліп отыр. Енді келер айда тағы 91 көлік жеткізіледі. Алматы облысында 13 кислородный станциялар жабдықталған. Біздің центральный район больницаларда. Және тағы 2 көздеп отырмыз, 2 кислородный станция ол областной перинатальный центр, біздің және де Шелек ауданы бірінші толқында өте үлкен жұмыс атқарған. Жалпы ауылдағы ағайынға медициналық көмекті қолжетімді жасауға бағытталған бастама өңірде әлі де жалғасады. Жыл соңына дейін облыстың санитарлық көліктерін 80%-ға жаңарту, жедел жәрдем бригадаларының санын 165-тен 205-ке дейін көбейту көзделіп отыр. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Жақсының аты өлмейді. Бүгін Алматы облысына әкімі Амандық Баталов Бесен Құранбектің қарашаңырағына барды. Әулетін орасан қайғыдан кейінгі алғашқы қуаныштармен құттықтап қайтты. 30 қараша күні Бесен Абайұлы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің парламент сөзі сыйлығымен марапатталған болатын. Сыйлықта мәжіліс төрағасы марқұмның жары Гүлмира Зербайға табыстаған. Иман болсын. Әлі Бесенің аты бұдан да үлкен дәрежеге жетіп қалыпта елде. Ұмытылмайды ешқашан. Өздерің аман есен болыңдар. Құтты болсын. Бесен Құранбек отандық бақ саласының шоқаны. Құйрықты жұлдыздай жарқ етті. Аз ғұмырында көп игі іс тындырды. Артына өшпес із қалдырды дейді Амандық Баталов. Айтулы тұлғаның есімі ұмытылмайтынына, ұлықталатынына сенім білдірді. Жары Гүлмира Қадырқызымен балаларына амандық бақ береке тіледі. Бесен Құранбек Қазақ телевизиясының жарық жұлдызы небәрі 49 жас жасады. Соның 29 жылында отандық бақ саласында тер төкті. Жастық жалынын күш жігерін сарп етті. Еңбек жолын спорт газетінде бастаған ол Рахат 31-ші арна, Хабар арналарында президент телерадио кешенінде қызмет атқарды. Отеді Орда Бұзар 30-ында бақ саласындағы барлық марапат пен сыйлықты иеленді. Алматы облыстық Жетісу телеарнасын 11 жыл басқарды. Қазақ телевизиясының өркендеуіне қомақты үлес қосты. Бесен Құранбекті парламент сөзі сыйлығымен марапаттау Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулиннің ұйғарымы. Айтуынша, Бесен Құранбектің қазақ халқына сіңірген еңбегі зор, ол қандай да құрмет, қошеметке лайықты. Алакөл ауданында мемлекеттік бағдарламалар сәтті жүзеге асып жатыр. Бірі ауыл ел бесігі аясында атқарылып жатқан игі істер көп. Мәселен, бұрынғы аудан орталығы Қабанбай ауылында әлеуметтік нысандар жаңғырып, көшелер жаңаланып жатыр. Елді мекен әкімшілік орталық мәртебесінен айырылғалы көңілдері қоңылтақсып жүрген тұрғындар бір марқайып қалған. 50 жылда ел жаңа деген Қабанбай ауылдық ауруханасы 50 жылдан соң жаңғырып жатыр. 1970 жылы салынған, қабырғасына қалақ тиіп көрмепті. Биыл бастан аяқ жаңартылуда. Ауыл ел бесігі бағдарламасы сеп 710 миллион теңге бөлініпті. Мердігер Мегасервис серіктестігі пандемияға қарамастан жұмыстарын іркіліссіз жүргізіп жатыр. Ғимараттың ішінде түгелдей қырылып, қайтадан сыланып, есік терезесі 100% қайтадан ауыстырылды. Едендері қайтадан төселіп, шатыры ауыстырылды нысанның, сейсмоусиление жұмыстары жүргізілді, абаттандыру жұмыстары жүріп атыр. Аурухана ауылдық Қабанбайдан аудан мәртебесі алынғалы осылай аталады. Медициналық санаты төмендегенімен маңызы кемеген жоқ. 10 ауылдық округке қызмет көрсетеді. 18 мың адам. 17 дәрігер, 90 орта буын, маман, 30 техника бар. Мамандар тапшылығы бар. Облыс басшылығы қарасып жатыр. Жас дәрігерлерге 6-7 үй сатып әперуге 42 миллион теңге бөліпті. Бас дәрігер жан-жақтан іздестіріп, шақыртып жатыр. Жан-жақтан мамандарды іздеп отырмыз. Осы бізге жеткіліксіз, оташа дәрігер керек, хирург, соң гинеколог керек, реаниматолог бізде біле оған тағы қосымша керек. Соған узкий специалистар, окулист, лор, олар біздің орталық ауруханадан ұшаралдан келіп жүр, аптасына екі уақыт, кейде бір уақыт келеді, осы услугалар қызметтерін көрсетіп жатыр.
Ауруханада 90 адам жұмыс істейді. Қимылдары қауырт. Мердігерлер жел 90-ға жеткізбей қолданысқа бермекші. Ауылдық мәдениет үйі де жаңарды. 500 орындық ірі нысан 154 миллион теңгедей жұмсалыпты. Шатыры жаңаланып, қасбеті жөнделіп, көз тартарлық келбетке ие болыпты. Бұған қоса Қабанбайда 7 көшеден 9 шақырым жол жаңаланыпты. Тұрғындар көңілі өсіңкіреп қалған. Атамыз қазақ ауылына қарап азаматын таны деген. Ауылымыз түлеп, жадырап келе жатыр, жайнап келе жатыр. Бірнеше көші жөндеуден өттізілді. Әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Өркендеп келе жатыр. Оны біз аудан басқарып отырған азаматтардың ұтымды істерінің арқасы деп білеміз. Ауыл ел бесігі, ауыл аймақ үшін жанашыр бағдарлама. Қабанбай ауылына аясында 1 миллиард 177 миллион теңге бөлініпті. Жауаптылар шашау шықпауын қадағалауда, әр тиынына тиімді іс атқарып қалмақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Биыл Юрғауданында аграрлық сектор табысы 20 миллиард теңгеден асады. Өткен жылмен салыстырғанда 2 миллиард артық. Яғни қарадалалық шаруалар пандемияға қарамастан өнімді еңбек еткен. Бұл туралы аудан әкімі журналистермен өткен кездесуде мәлімдеді. Биыл Юрғауданда құс фабрикасы жұмысын қайта жандандырды. Тағы біреуін жақын арада ашу жоспарда. Сондықтан өсімдік шаруашылығы өнімдеріне сұраныс артып отыр. Өндіріс көлемін арттыру үшін аудан басшылығы Шарын өзеніндегі ирригациялық желілер мен су торабына күрделі жөндеу жүргізуге ниетті. Бұл тағы 6,5 мың гектар егіс алқабын сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Біз қазірдің өзінде облыстан қолдау алдық, дейді аудан әкімі. Биылғы жылы 12 мың 24 гектар алқабында жүгері себілген. Қазір уақытында 98% жиналды, 79 210 тонна өнім жиналдық. Биыл жылы өніміз жаман емес, жақсы. Екіншіден бұл жылдан жылға жүгеріге сұраныс көбейіп отыр. Өйткені қасымызда Жаркенттік крахмал патшин зауытымыз бар. Қазір уақытта бізде 68 центнер бір гектарын болып отыр. Кейбір шаруа қожақтарымыз 110 тонна алып отыр. Бұл вин шаруа қожалығы, аудандағы өнім алудағы көрсеткіші жоғарылардың бірі. Биылғы жылы гектарына 110 центнерден жүгері жинаған, жалпы қожалыққа тиесілі егін алқабы 134 гектар, оның 70 гектарына жүгері себіліпті. Бірінші жылы вин шаруа қожалығын құрдық. Бұлдар енді 121 гектарға өнім тердім, оның 70 гектарға бұршақ. Сол бұршақты енді 110-105-тін алдым. Былтыр кішіні не болмай бұршақты 95-ін алған. Елге жұмыс тауып жатырмыз, елдер істеп жатыр бәрі. Вин шаруа қожалығы дәнді дақылдан бөлек мал өсірумен дайыналысады. Биыл мұнда 45 миллион теңгеге ангус сиыры сатып алыныпты. Шаруашылықта 67 жұмысшы еңбек етеді, 17 техника бар. Болашақта сиыр етін экспорттап, бордақылау алаңдарының санын көбейту жоспарланған. Жалпы бұл ауданда 2600-ден астам шаруа қожалықтары бар. Оның дені жеміс бақтарын отырғызумен айналысады. Тамшылап суарылатын жер аумағы 560 гектар. Биылғы жылдың өзінде 464 гектар жерге жеміс-жидек бағдарын отырғыздық. Оның ішінде алманың апорт сорты 384 гектарға отырғыздық. Енді бізде аудан көлемінде шаруа қожалықтарға біздің қолымызда келетін жер алам дегендерге конкурс арқылы жерін береміз істеп отқандарға. Одан басқа үкімет жағынан беретін жәрдемақыларға көмектесеміз. Бұл жылыжай былтыр желтоқсан айында түрік технологиясы бойынша салынған, аумағы 1 гектардан асады. Жұмысшылар алғашқы егіннен 200 тонна қияр жинапты. Болашақта жылыжайдың аумағы 3 гектарға дейін ұлғайту жоспарлануда. Қазіргі таңда ауданда жылыжаймен айналысатын 6 кәсіпорын жұмыс істейді. Келесі жылға дейін Қарадала төсінде тағы 3 жылыжай салынбақ. Медет Шумабай, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда мемлекет және қоғам қайраткері Бәтима Сақауова естелік тақта қойылды. Ардақты тұлғаның бейнесі салынған тақтайша өзі тұрған үйдің қабырғасына ілінді. Салтанатты шараға жиналғандар абзананың ғибратты ғұмыры кейінгі ұрпаққа үлгі екенін айтты. Бәтима Есболат қызының ел игілігі жолында атқарған еңбегін баяндады. Бәтима Сақауова Алматы облысы Ақсу ауданының тумасы. Мемлекет және қоғам қайраткері өңір өркендеуіне үлес қосқан жан. Ел анасы Талдықорған облысын құруда білек түре еңбек етіп, Жетісу өңірінің әлеуметтік дамуына бар білімі мен күш жігерін жұмсаған. 1992 жылдан қалалық облыстық ақсақалдар алқасының тұрақты мүшесі болған. Қоғам қайраткері Алматы облысынан бөлек Талдықорған, Ақсу, Кербұлақ аудандарының құрметті азаматы. Абзана 2018 жылы 92 жасында дүниеден озды.
осы еңбектер үшін осы үш рет КСРО-ның орденімен марапатталған. 23 съездің делегаты болған, компартияның 23 съездің. Сол 23 съездің делегаты болған кезде алғашқы орденін жаңағы Союздың, СССР-дің президиум Верховный Совет соның төрағасының қолынан алған. Енді осының барлығы тарихи үлкен деректер. Сондықтан мен ойлаймын, өте заңды түрде бүгінгі қойылып жатқан тақта. Қайырымдылық қайырлы іс. Қаратал ауданындағы орталық мешіттің ұжымы аз қамтылған отбасыларға азық-түлік таратты. Дәстүрлі түрде өткізіліп тұратын акцияға 20-дан аса отбасы қамтылды. Орталық мешіт ұжымы Сержан Бескемпіровтің рухына бағышталған қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Бас аяғы 30 отбасыға бірінші қажеттіліктегі макарон, күріш, сұйық май сынды азық-түлік себеттерін таратты. Пандемия кезірі көп адамға кезірін тигізіп атыр. Бұл кішкене де болсын әйтеуір мұқтаж адамға көмектерін көрсетіп, сый сияпаттарын беріп атыр. Жағдайы жоқ отбасылардың бәрін жинап, ешқайсын қалдырып атқан жоқ. Осы мешіт имамына да алла разы болсын. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Игі шара барысында орталық мешіт қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі екі адамға қоларба сыйлады. Оның бөлек тағы бір жанға арнайы оңалту тренажері табысталды. Мұның барлығын сатып алу үшін мешіт ұжымы 200 мыңға жуық қаржы жинапты. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бір бағыты ол қайырымдылық шарасы. Сол қайырымдылық шарасы мешіттерімізде Қазақстан бойынша, республикамыз бойынша болып жатқан шара. Соның бірі мінекей бүгін біз осы марқұм Сержан Исламұлы ағамыздың рухына бағыштау мақсатта ол кісінің осы мешітімізге тиген елеулі үлесін ескере ол кісінің марқұм болған кісіге Құран бағыштау мақсатта осы қайырымдылық шараны өткізіп жатырмыз енді. Алла тағала сауаптан жазсын. Жалпы аудандық орталық мешіт ұжымы пандемия басталғалы 10-ға жуық қайырымдылық акциясын өткізіпті. Енді ұйымдастырушылар жыл соңына дейін тағы бірнеше игі шара жасап, басқа да отбасыларды қуантпақ ниетте. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. 5 жылда 2 миллиард ағаш республика көлемінде егілуі тиіс. Бұл президент Тоқаевтың биылғы жолдауында көрсетілген міндет. Экологияны дамытып, өңірлерді жасыл желекке айналдыру мақсатында міндеттелген. Тапсырма Жетісуда қалай атқарылып жатыр? Тілшілер қатысын. Биыл 1350 гектарға жуық алқапқа ағаш көшеттерін отырғызу жоспарланған. Бұл жұмыстар кестеге сай атқарылып жатыр, дейді жауапты мамандар. Мәселен, осы жылы Талдықорған қаласындағы коттедж қалашығы мен студенттер үйі маңына 4350 ағаш егілді. Қала көшелерінде 5000 түп көшет отырғызу жоспарланып, қазір оның 3600-і орындалды. Оның ішінде жаңағы 2000-нан аса ағаш жапырақтылар, қалғаны қылқан жапырақты ағаштар егіледі. Сонымен қатар жыл басынан бері 360 мыңнан астам гүл түптері егілген болатын. Көбінесе біз осы гүлдерді, ағаштарды осы Алматы облысындағы питомниктерден аламыз. Жаңа біздің мердігер мекемелер осы питомниктерден алып кеп, біздің қалаға осы көгалдандыруға жаңағы өзінің үлестерін қосып жатыр. Қазір күні Алматы облысында шырша, арша, терек, қарағай тұқымының көшеттері көше бойларына отырғызылып жатыр. Бұл ағаштар өңірдегі 14 орман шаруашылығы мекемелерінің тұқым бақтарында бапталған. 2019 жылы бізде 494 гектар мемлекеттік қорына ағаштарды тұқыммен егу және көшетпен отырғызылу міндеттелген. Келесі жылға жоспарымыз 3 есеге шейін көтерсек деп отырмыз. Одан арғы жылдары тағыда бұны арғатай көтергенге жұмыстар атқарамыз. Алматы облысында биылғы жоспарланған көшет отырғызу жұмыстары қараша айының аяғына дейін жалғасады. Келер жылдан бастап орман алқаптары мен саябақтар аумағы ұлғаймақ. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Ауыр атлетикадан жастар арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Биылғы ерекшелік жарыс онлайн түрінде өтіп жатыр. Яғни зілтемішлер ешқайда бармай, өз дайындалатын спорт салында мықтылығын анықтайды. Атлеттердің өзара бәсекесін арнайы сарапшылар Нұрсұлтан қаласынан ғаламтор желісі арқылы бақылап, әділ бағасын беріп отырады.
республикалық біріншілікке жетсу өңірінен үздік деген 24 сілтемші өнер көрсетеді. Олардың жартысынан көбі халықаралық дәрежедегі спорт шебері, әлем чемпиондары мен жүлдегерлері. Жерлестеріміздің басты мақсаты командалық есепте үздік үштікке кіру. Ол облыс құрамасына енген жастардың қолынан келеді, дейді бапкерлер. Айта кетейік, спортшылар ел біріншілігінде 20 түрлі салмақ бойынша сайысқа түседі. Жеңімпаздар қарашаның 7-сі күні белгілі болады. На этих соревнованиях у нас участвуют практически все. Жарысқа қатысушылар жас ерекшелігі бойынша екі топқа бөлінген. Біздің команда бұл сайысқа жақсы дайындалды. Біз халықаралық додаларда топ жарған спортшыларымызға ерекше үміт артып отырмыз. Бұл тізімде ерлер арасында әлем біріншілігінің күміс жүлдегері Игорь Сон, жасөспірімдер арасында әлем чемпионы атанған Ақмолда Сайрамкез бен Ольга Пастухова және Қазақстан рекордын жаңартқан Юлия Патасова сияқты шеберлер бар. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.